Назарбаев зияткерлік мектебінде оқу жалпы оңай емес, екінің бірінің қолына келе бермейді. Осы сайыс уақытында, сұлулық сайысы уақытында, Мисс Қазақстан болған кезде, Мисс Уральск болған кезде оқуыңа қатты әсерін тигізді ме? Мүмкін мұғалімдер саған жеңілдік жасаған шығар, мүмкін скидка жасаған шығар. Ең алғаш сайыс Мисс Уральск болған кезде сабақ ол кезде жаңа басталып жатты, сондықтан қатты кедергі келтірген жоқ. Мұғалімдердің барлығы жеңісіме өте риза, мақтан тұтарлықтай болды. Бірақ республикалық байқау кезінде шыны керек сабақтардан кейбір қиыншылықтар болды. Себебі біз мектеп бітіруге бір қадамда жаңағы көптеген емтихандар алды. Болғандықтан жалпы мектеп әкімшілігі менің сайысқа қатысуыма қарсы болды. Жаңағы ата-анамның мектепке келіп, қалай айтсам болады? Рұқсат сұрап? Иә, рұқсатын сұрауға мәжбүр болды. Рұқсат бермесе не істер едің? Кетер едім. Ондай сұрақта болды. Егер де бармайсын десең, не істер едің? Барам. И ты показала свою решительность, и они тебя отпустили. Прямо сказка. Вообще негізі жалпы сабақта скидка жасалынды ма? Кішкене республиканский жарыс қой деп. Мұғалімдермен бірге біз 7-ші класстан бері келе жатыр. Уже бізді құрттайымыздан біледі, сондықтан барынша көмектесіп, керек жерінде сабақтан кейін қалдырып, білмейтін жерді үйретіп көмектесті. Жалпы келесі биыл мектеп бітірдің, келесі ендігі жоғарғы оқу орнында осындай сұлулық сайыстар болса қатысасың ба? Мүмкін. Мен жалпы айтқанда осындай сайыстар өте қызықты. Мен жаңа адамдармен танысып, жаңа достар тапқанды өте жақсы көрем. Және егерде деңгейі жеткілікті сайыс болса, неге қатыспаққа? Как минимум республиканский сайыс. Биыл жалпы мектеп бітірдің, қандай пән таңдадың жалпы? Негізгі бағаты қандай? Жалпы біздің мектептің бағыты физика-математика. Сондықтан мен физика-математиканы таңдауға мәжбүр болдым. Бірақ мен өзім гуманитарий саласына көбірек. Больше активистка. Все, түсінікті. Типичный өнер адамдарының айналасындағы әңгіме. Инженер емеспін мен сразу. Бірақ менің білуімше, тіпті мысалға физиканы математика бағытында зияткерлік мектепте оқитын оқушылар мысалға қатты жанымен сүймесе де, прям өліп оқымаса да, бірақ жақсы біледі. Иә, оны білем. Өйткені сізде менің білуімше робототехника жақсы дамаған. Я білеміз, но... Не мое. Да, не мое. Түсінікті. Жарыс біткеннен кейін, Мисс Қазақстан біткеннен кейін, Мисс Уральск емес, жалпы Мисс Қазақстан біткеннен кейін, ең үлкен өзгеріс, ең қандай қызықты тосын сый болды саған? Может, біреу әдемі сыйлық сыйлаған шығар? Жалпы сайыс басталғалы біздер біріншіден Қазақстанның көптеген әйгілі адамдармен таныстық. Жеке таныстық. Это на первом месте здесь? Там Тәуекел Муслим, Сундет Байгожин, Динара Саджан, солармен таныстық. Олар өздерінің алдыңғы жобаларында біздерге в своих дальнейших проектах они, возможно, они заинтересованы в том, чтобы мы в них участвовали. Мы все там очень подружились. Потом еще, но после конкурса, не знаю, как у других девочек, мной заинтересовались другие конкурсы, но уже международные. 2 или 3 международных конкурса World Beauty. Они, конечно, проходят на платной основе. За участие платится взнос, но это такие конкурсы очень на уровне. Вот, мне предложили участвовать, но по времени оно мне неудобно, не подходит. Ну и учитывая окончание школы. Вот, да, мне не совсем подходит, да, и по деньгам это довольно прилично. Я знаю, я уже наслышан.
таких конкурсах. Но это тоже приятно, что тобой интересуются, что хотят, чтобы ты участвовал. Нет, зато ты после скажешь, они меня позвали, и да, я просто не сама захотела. не захотела. Хорошо. Мисс Қазақстан 2018 жарысы біткеннен кейін, жалпы саяси аяқталғаннан кейін, қай қаланың аруларымен әлі күнге дейін хабарласып тұрасың. Ең жақын деген адамдар. Осы Мисс Қазақстан сайысы туралы сұраған кезде мен ең бірінші айтатын жағымды нәрсем ол танысқан қыздарым. Алматы, Қостанай, Семей, Астана қалаларының қыздармен өте тығыз, жақын дос болып қалдық. Және де сайыстың кейбір өкінішті жақтарын көп көңілімізге алмай, бірге ойнап күліп өткіздік. Сондықтан әлі де өте жақын араласамыз. Енді ең қызықты сұрақтар мен үшін білемін сен қазір қалай жауап бересің. Ол Мисс Қазақстан жайлы болмақ биылға. Оның айналасында шу өте көп. Дегенмен де ол шуды мен өшіктіремін қазір. Сол туралы сұрақтар. Биылғы Мисс Қазақстан Альфия Ерсайын Атырау қаласы 16 жаста. Негізі халықта бар ғой, сырт көз сыншы деген. Көбі шыны керек жақтыртпады. Ол шешімді шынын айту керек. Ол туралы көп әңгіме қозғалды. Сенің жеке өзіңнің ойың қалай? Мысалға, біріншіден оның жасы кіші. Яғни, онымен контракт жасап жұмыс істеу өте қиын. Ол біріншіден. Ал сенде кем дегенде жасың 18-ге толып үлгерді. Осы жайлы не айтасың? Жалпы кез келген сайыста жыл сайын жаңа тәждің иесі көп сынға ие болады. Бұл әдеміліктің деңгейіне, кез келген деңгейіне байланысты сен көптеген сынға ие боласың. Бірақ шынымды айтсам, қатысқан 30 қыздың ең сұлу, ең әдемісі таңдалынды деп айта алмаймын. Мүмкін Әділқазылар алқасы оны басқа қасиеттер үшін таңдады. Ал сенің өзің үшін мысалы фаворит кім болды? Кім деп ойлайсың? Бірінші мен, екінші кім? Бізге де осындай сұрақтар өте күн сайын болды осындай сұрақтар. Мен өзімді қатысушылардан ең әдемі деп санамадым. Шынымды айтайын, мен ең әдемісі емеспін. Бірақ елдің аруы тек қана әдемі емес, қарым-қатынасты жақсы таба алатын, өз-өзінің көріктілігін қажетті деңгейде көрсете алатын. Ақылы көркіне сай дейсің бар. Көптеген қалай айтсам болады? Қасиеттері келетін. Тіл байлығы да, жасы да, сіз айтқан. Бірақ дегенмен де, бана сұраққа жауап берген жоқсың. Сен үшін фаворит кім болды? Сенің өзіңнің таңдауың. Менің фаворитім қасымдағы құрбы досым, ол Алматы қаласының аруы Сабина. Бірақ оны фаворит емес, өз жаныма өте жақын ұқсас адам ретінде көрдім. Сондықтан жалпы адамдар да айтады, өзіңе ұқсас адамды не жек көресің, не өте қатты сыйлайсың. Сол қызды қатты сыйладым, және мен үшін екеуміз ең мықты болған екеуміз. Негізі шыны керек, бұлай қанша қыз қатысты, сонша мнение болды ғой, шыны керек. Бәрі бөліп кетті, әрбірі өзінікін жақтайды. Сайысты деген, мысалы, көрермен қараған кезде фотосуреттерінен қарайды. Суретте адам мүмкін мүлдем басқаша. Ол туралы сұрақ болады қазір. Видеоларда, мысалы, интервью берген кезде біреу деген сасқалақтап көп сөйлей алмайды, біреу керісінше өте тіл байлығы мол, және де бізді қыр-сырынан көрсетеді. Сондықтан адамдардың ойлары да сондықтан әртүрлі болады. Соңғы сұрақ бұған қатысты. Интернетте Альфияның Атырау қаласының аруының дауыс беру парақшасында накрутка болған бір видео бар. Шум болды. Көрдің бе, көрген жоқсың ба? Көрдім. Ол туралы өзінің ойын қалай? Мен мысалы қарап отырып, сырт көзбен, меніңше резкий скачок дейді ғой, яғни жылдам көтерілген секілді. Осы жағдайды айтсам, білмеймін, қыздар ренжимей ме, бірақ сайыстың кезінде осы Мисс Қазақстан қатысушыларының бір WhatsApp-та группасы болады. Барлық нәрсені талқылайтын. Сонда бір
сайыстың бір екінші, үшінші жұмасында бір қыз бір сурет жібереді. Суретте көптеген қорап жаңа симкалар, дауыс берілу, жаңағы SMS жіберу арқылы дауыс беріледі. Және де фотода осылай компьютер. Осы біздің сайттың парақша ашықты, және де бір қыздың суреті. Қасында толған жаңа сатып алынған сим-карталар, осыны біреу фотоға түсіріп группаға жібереді. Үлкен шу басталады, жаңағы накрутка, дауыстар сатылып алынып жатыр, сөйтіп жасап жатыр деген шу болады. Бірақ мен оған қатты уайымдаған жоқпын, себебі маған дауыс берілген кезде бәрі мысалы әділ болды, иә, барлығы әділ болды. Бізде Оралда сөйтеміз ғой енді. Қатты әділдігіміз бар ғой өзіміздің. Және қыздардың көбі, жаңағы мысалы менің және тағы Нұрсұлу деген Астана аруының дауыстары әділ болған көрді, себебі бірінші күндерден бастап дауыстарымыз мықты мол болды. Және де әрқашанда ең басында болған сол мен және Нұрсұлу. Сосын осы Альфия және тағы бір қыздың дауыстары соңғы 2-3 күнде 2-3 мыңға секіріп кетті. Және де бұл бәріне түсінікті жай болды. Жақындар, достар, осы қатысушылардың қасындағы адамдар сайыс туралы көп білгендігімен, мысалы теледидардан көріп отырған адам ештеңе білмейді. Қарап отырса, бір дауыс беру да жүріп жатыр, қыздар да сахнада тұр, Әділқазы да отыр, бәрі жүріп жатыр, бәрі дұрыс жағынан жүріп жатырған сияқты. Бірақ шын мәнінде сайыс өте ұзақ, бір айдың үстінде дайындық болды. Және де бұл көбінесе қазіргі тілмен айтқанда пиар, хайп мақсаттарында жаңа конкурсты көбірек, үлкенірек аудиторияға таныту үшін. Бірақ сайыстың өзі 2-3 бимен аяқталды. Көбі жаңағы ризашылықтарын білдірмеді. Залдан адамдар кетіп бара жатты. Мысалы, біз сахнада тұрғанда бұл осы конкурстың әкімшілігіне ойға салатын нәрсе болады деп ойламаймын. Себебі олардың 21-ші сайысы. Уже 21-ші рет Мисс Қазақстанда ұйымдастырып жатыр. Сондықтан оларға біздің көңіл күйіміз мүлдем соқпайды. Оларға жаңағы рейтинг, конкурстың сапасы көбірек рөл ойнайды. Показ дейсің ғой сосын. Негізі, мысалғы, бұрын Әнуар Нұрпейісов, ол мықты оппозиционер ғой. Осы шоудың, осы бағдарламаның менің жеке өзіме оның позициясы ұнайды. Дұрыс есептеймін. Өйткені шындайында іштен түсірілген видеолар бар, кісілер өздері түсіріп отырады жақын жуықтарын. Онда әні қайда, биі қайда, неге билемеді деген сияқты сұрақтар көп туындайды. Яғни ол эфирге бір дайындалады, финалисткалар дайындалады да, қалғандары түсінікті жарайды. Енді банаға бет бояу туралы әңгіме. Мисс Виртуал Қазақстан, Илай туралы естіген шығарсың? Естідім. Жалпы соның істеген ісі, айтқан комментарийлары туралы өзінің ойың қандай? Мен жалпы адамға көп сыншы болмауға тырысам. Себебі өзімді сынағанды қатты жақсы көрмеймін. Мүмкін сол ер адамның жасағаны өзінің ойын жеткізу, мысалы, танымал болу мақсатында болған шығар. Оны дұрыс не бұрыс деп жақтағанда бір мақсаты жоқ. Мүмкін кейбір қыздарға бұл қалай айтсам болады, жағымсыз жағдаят ретінде көрінген шығар. Кейбірлер осындай қыздардың бояну, жаңағы сәнге берілуін жақтыртпайтын адамдарға бұл керісінше жақсы қолдау көрсеткен шығар. Бірақ қазір 21-ші ғасыр бәрі де болады. Бәрі де болып жатыр. Сондықтан қорқынышты, қазір қорқынышты арасында. Илайдың бір сөзі бар. Внешность и красота – это субъективно. Нужно оставаться индивидуальностью и быть красивым не только с внешней стороны. Твои комментарии именно насчет этого высказывания на русском языке, если можно. На самом деле я полностью поддерживаю комментарии этого молодого человека.
потому что нельзя на самом деле утверждать, что какой-то человек красив, какой-то нет. У каждого есть своя какая-то изюминка, свой какой-то плюс, какой-то минус. И каждый год, как говорится, мода меняется, тренды меняются, вкусы тоже. Каждый год, например, обладательница титула обладает, как сказать, другой внешностью. Каждый год меняется тип внешности, который им нужен. Поэтому вообще всегда говорю своим подругам при любом обращении к девушкам, призываю к тому, чтобы не принижать себя, не подгонять себя под общепринятые стандарты, вот, принимать себя таким, какой ты есть, и просто подчеркивать свои какие-то плюсы и пытаться скрыть минусы. Думаю, это самое адекватное решение. Рахмет, шыны керек, мен өзім өте қуаныштымын. Бүгін Адина мен жалпы сахнада бұрын кездесіп жүрдік, Мисуральск байқауларында. Оған дейін, бірақ бүгін тікелей сұхбат бағытында бірінші рет өте ашық, өте көп оқыған, тіл байлығы жетік, қазақша, орысша, ағылшынша еркін сөйлейтін сұхбатшы ретінде көрінді. Үлкен рахмет. Сізге де рахмет. Тек қана Қазақстан емес, мен шетелден сенен үлкен жаңалық күтемін. Рахмет. Рахмет.